Қазақстан Республикасының премьер-министрі Олжас Бектенов Қарағанды облысына жұмыс сапармен барып, негізгі өндірістік кәсіпорындарды аралады. Сондай-ақ өнеркәсіп секторының өзекті мәселелерімен танысты. Өңірдегі жұмыс күшінің басым бөлігі тау-кен өнеркәсібі, металлургия және құрылыс салаларына жұмылдырылған. Орталық Қазақстандағы соңғы жағдайлар жұртшылықты алаңдатқаны анық белікке келген Бектенов бірінші сапарын Қарағандыдағы бірқатар негізгі өнеркәсіптік кәсіпорындарды аралап, көзбен көруден бастады. Өңір басшысы Ермағанбет Бөлекбаев үкімет басшысына облыс бойынша 61 инвестициялық жобадан тұратын пул құрылғанын баяндап, жаңа жылдың жоспарымен бөлісті. Жалпы шолу жасайық. Құны 1,5 триллион теңгені құрайтын жоба 14,000-нан астам жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Үш домна пешінің металл балқыту цехының сондай-ақ мырыш пен алюминий цехтарының жұмысымен танысқан премьер-министр металлургтермен әңгімелесті. Кездесу барысында кәсіби мамандық мәртебесін арттыру, жалақыны ұлғайту, жас мамандарды даярлау үшін жаңа оқу орындарын құру, сондай-ақ басқа да бірқатар мәселелер көтерілді. Айлық мәселесі, қауіпсіздік мәселесі, оның бәрі біздің бақылауымызда болады. Жаңа инвестор тиісті шаралар белсенді қабылдайды, тиісті уәде берді, сондықтан біз бәрін бақылаймыз. Мына жас кадрларды даярлау ол өте үлкен күрделі мәселе. Оны да қазір қарастырамыз. Мына жерде техникум, басқа оқу орындар керек. Оның бәрін қамтамасыз етеміз. Үкімет тарапынан кез келген көмек болады. Көрсетеміз, бәрін қолдаймыз. Уайымдамаңыздар. Сондай-ақ Олжас Бектенов Қарағанды Балқаш Алматы автожолын реконструкциялау барысы туралы баяндамаларды тыңдады. Қарағанды Балқаш автожолының құрылысы 5 жылға жоспарланған. 2023 жылдың мамырына дейін толық тапсырылуы тиіс болатын. Әу бастағы құны 248 миллиард теңге болған жол енді биыл бітеді деп күтілуде. Одна транспортная развязка в районе населенного пункта Аксуэлы. Қарағанды Балқаш жолының ұзындығы 363 километрді қамтиды. Бүгінгі таңда жаңа асфальт бойынша жол қозғалысы қамтамасыз етілген. Айналма жолдар тек жол өтпелері салынып жатқан учаскелерде ғана қалып отыр. Жобаны жыл соңына дейін аяқтау көзделуде. Одан кейін Олжас Бектенов Қармет металлургия комбинатының өндірістік цехтарына барды. Бүгінгі таңда комбинат республикадағы толық өндірістік циклы бар ірі тау-кен және болат кәсіпорындарының бірі. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша мемлекет оны әрі қарай дамытуға қажетті қолдау көрсетуде. Қарметтің директорлық қызметіне келгеніне 2 ай болған Вадим Басин аталмыш өндіріс ұшағында қауіпсіздіктің толықтай сақталғанын жеткізді. Работа ведется по многим направлениям. Это и оптимизация. Жыл басынан бергі аз уақыт ішінде біраз жұмыстар атқарылды. Біз ең алдымен техникалық қауіпсіздік шараларына мән берудеміз. Әсіресе көмір шахтасы жіті назарда. 2028 жылға қарай темір кені концентратын шығаруды 5 миллион тоннаға дейін ұлғайту, 9 миллион тонна көмір және 5 миллион тонна болат өндіру жоспарланып отыр. Қарағанды қарқынды дамып, кемшіліктер жойылып, кеншілер бейнетінің зейнетін көрсін. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Гүлнара Умарова, ТДК, 42 телеарнасы.